Алдағы күзде қаламызда жаңа балабақша ашылады. Жаяу Мұса көшесі 4 мекен жайындағы ғимаратта осыған дейін медициналық әлеуметтік ұйымдар орналасқан болатын. Қазіргі уақытта нысанда қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл мақсатқа қалалық бюджеттен 350 миллион теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Мына ғимарат осыған дейін 2 жылдай бос тұрыпты. Мамырдың 1-нен бастап мұнда жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының аясында қалпына келтіру жұмыстары басталды. Жөндеу жұмыстарына 60 адам қатысуда. Олардың басым көпшілігі жұмыспен қамту бөлімі арқылы жұмылдырылды. Производится работы по демонтажу. Ғимаратты бөлшектеу, жаңадан жоспарлау бойынша жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни нысанның құрылымы өзгереді. Бірінші шатырын жөндеп, кейін ішкерлеу жұмыстарына көшеміз. Перепланировка, замена. Негізгі жұмыстардан бөлек ғимарат ауласы да абаттандырылады. Қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Сол себепті балабақша қыркүйек айында өз жұмысын бастайды дейді мамандар. Здесь планируем размещение. Бұл ғимарат қайта жөнделіп, 240 орындық мектепке дейінгі ұйым болып ашылады. Балабақшаның жұмысы көп тілділікке бағытталады. Балалардың жан-жақты дамуына әсер ететін түрлі кабинеттер ашуды көздеп отырмыз. Жаңа балабақшаның ашылуы ең алдымен жергілікті тұрғындар үшін қолайлы. Себебі кейбір ата-аналар балаларын алыста орналасқан балабақшаға апаруға мәжбүр. Мы очень рады открытию детского садика. Жаңа балабақшаның ашылуына біз өте қуаныштымыз. Себебі біз көршілер Жаяу Мұса бір мекен жайында тұрамыз. Балаларымызды басқа жақтағы балабақшаға апару қиындық тудырады. Енді екінші балам кіші топқа барып жүр. Бұл біз үшін үлкен қуаныш. Старший ребенок ходил в садик, мы его возили. Сейчас у нас второй ребенок. Соңғы мәлімет бойынша Павлодар қаласында балабақша кезегінде 14135 бала тұр. Оның 9000-нан астамы 3 жасқа дейінгі сәбилер. Айгерім Бозымбаева, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.